Бүгін Алматының орталық клиникалық ауруханасында Қазақстанда бұрын соңды болмаған бірегей ота жасалды. Бұл теріні сүйекті зақымдамай жасалатын операция. Мұндай оталар арнайы электронды аппараттың көмегімен іске асады. Құрылғылар елімізге алғаш рет Италия мен Германия елінен алынды. Мұндағы алғашқы отаны шетелдік профессор хирургтар жасап, отандық дәрігерлерге шеберлік дәрісін өткізді. Алдағы уақытта біздегі білікті мамандар да шетелге барып арнайы оқып, еліміздегі науқастарға отаны өздері жасайтын болады. Толығырақ Ұлағат Арғынұлы баяндайды. Бүгін Алматыда алғаш рет омыртқа жотасы мен жылын жүйесі ауруларына эндоскопиялық операция жасалды. Оның әдеттегі отадан ерекшелігі науқастың денесін кеспей 7-8 миллиметрлік тілік жасап қана сол арқылы эндоскоптың түтігімен ота жасалады. Бұрын науқас мұндай күрделі отадан кейін бір апта ауруханада жатып, дәрігерлердің ерекше бақылауында болатын. Ал қазір 2 сағаттан кейін аяққа тұрып кетеді екен. Мұндай аппарат әзірге Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында бар. Бұл эндоскоп мойыннан омыртқаның барлық бөлігіне дейін ота жасауға мүмкіндік береді. Бүгін бізде омыртқа эндоскопиясы бойынша шеберлік кластары өтіп жатыр. Бұл шеберлік класқа біз Германияда және Турцияда жұмыс істеген Гювен профессорды шақырған болатынбыз. Және біздің коллегамыз Волков Иван Викторович Санкт-Петербург қаласынан келді. Бүгіндікке біз 3 науқас, ертеңге 2 науқасты дайындадық. Басқа операциялармен салыстырғанда бұл операцияның құны қымбат емес. Бұл қатерлі ісікке жасалып жатқан ота Хайпек деп аталатын құрылғы арнайы Италиядан сатып алынған. Осы құрылғымен жасалған операциядан кейін науқастың өмірін 5 жылға дейін ұзартуға болады дейді мамандар. Кей жандардың организміне қарай құлан таза айығып кететіндер де бар екен, бірақ ондай деректер сирек. Дәл қазір біздің артымызда қатерлі ісік ауруына шалдыққан науқасқа күрделі ота жасалып жатыр. Бұл Хейпек деп аталатын құрылғымен Қазақстандағы жасалып жатқан алғашқы ота. Мұндай құрылғы ТМД елдерінің ішінде тек біздің ғана елде бар. Бұдан былай қатерлі ісік ауруына шалдыққан науқастар Алматыға келіп, бірегей технологиямен емделе алады. Мұндай оталар дәл қазір ақылы жүргізіліп жатыр, бірақ науқастардың тегінде емделуіне болады. Ол үшін арнайы квоталық кезекке тұру қажет. Жалпы бұл әдіске көшетін болсақ, бұл негізі жалпы қолданылып жатқанына 40 жыл болған. 20 жылда эксперимент ретінде жүргізілген, ал нақты дүние жүзінде 2006 жылдан бері атқарып жатыр. Әлемнің барлық мемлекеттерінде жүргізіліп жатыр. Нәтижесі жаман емес. Сондықтан біз де осы әдісті Қазақстанға енгізіп, арғырай жүзеге асырсақ деген үміттеміз. Науқасының жарасы мен дәрігердің жұмысын жеңілдететін мұндай құрылғылар алдағы уақытта да Қазақстанның басқа да қалаларына орналастырылады. Нәтижесінде жанына дауа іздегендер шет мемлекетке сабылмай, Қазақстаннан да арзан әрі тиімді ем алмақ. Лағат Арғынұлы, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.